Хубайб ибн Удай. Бәдір шайқасында Хубайб ибн Удай деген сахаба батылдық танытып, бірнеше дұшпанды өлтірген еді. Сол өлген дұшпандардың бірінің әйелі Хубайбтан қалайда күйеуі үшін кек алатынын уәде етеді. Содан бір күні Би'р Мауна деген жерде кәпірлер мұсылмандарды тұтқынға алады. Соның ішінде Хубайб та бар еді. Кәпірлер тұтқынға түскендердің барлығын өлтіріп, тек Хубайбты Меккеге алып келеді де, әлгі кек аламын деген әйелге сатады. Алайда ол уақытта жергілікті халықтың дәстүрі бойынша харам айы болғандықтан адам өлтіруге тыйым салынған еді. Сондықтан Хубайбты уақытша меккелік 2 жас отбасының үйінде тұтқынға ұстайды. Бір күні үйдің отанасы Хубайбтың жағдайын сұрайын деп алдына келсе, ол жүзім жеп жатқанын көреді. Ол уақытта Меккеде қыс мезгілі және мұндай жеміс пісетін маусым емес еді. Дәл осылай жағдай бірнеше күн жалғасады. Әр кезде Хубайб әртүрлі жеміс жеп жатты. Харам айы бітіп, Хубайбты жазалау уақыты жақындағанда, ол әлгі әйелден сүннетке сәйкес тырнақтарын алып тазалану үшін өткір зат сұрайды. Көп күттірмей әйел айтқанын алып келіп береді. Сол уақытта оның баласы Хубайбқа жақындап кетеді. Сонда әйел балаға зияны тиіп кетеме деп қатты қорқады. Мұны сезген Хубайб, қорықпа, мен Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам пайғамбардың сахабасы бола тұра жаман әрекетке бармаймын, алаңдама деп көңілін бір жұбатады. Ертесіне Абу Суфиян бастаған Құрайш әскерлері Хубайбты өлтіру үшін Меккенің сыртына алып шығып, ұзын құрма ағашына 2 қолын байлап асып қояды. Оның тез өлуін қаламаған Абу Суфиян ұзақ уақыт дүре соғып, азаптауды бұйырады. Біршама уақыттан кейін Абу Суфиян Хубайбқа жақындап: "Ей бейшара Хубайб, Мұхаммед сенің орныңа болуын қалайсың ба?" дейді мысқылдап. Сонда Хубайб: "Аллахтың атымен ант етемін, ол түгелі Аллахтың елшісінің қолына тікен кіргенін қаламаймын" дейді. Абу Суфиян өз кезегінде Мұхаммедті сахабалары соншалықты қатты жақсы көретініне көз жетеді. Хубайбты біраз қидағаннан кейін Абу Суфиян келіп: "Өлмей тұрып айтар өтінішің бар ма?" дейді. Хубайб: "Я, 2 бас намаз оқып алуға мүмкіндік беріңдер" дейді. Әскерлер Хубайбты босатады. Жерге түскен бойда Хубайб тез етіп 2 бас намаз оқып алады да Абу Суфиянға қарап: "Мені өлімнен қорқады деп ойлайсыңдар ма? Егер қорыққанда намазымды ұзақ оқып, уақыт созған болар едім" дейді. Әскерлер оны қайта құрма ағашына байлап азаптауды жалғастырады. Бойынан әбден күші кеткен Хубайб өлімі жақындағанын сезіп: "Ей Раббым, мен сенің дініңді таратуға күшімді салдым. Менің жағдайым туралы өзіңнің елшіңе хабар берші және ыстық сәлемді жеткізші" деп дұға етеді. Сол сәтте Хубайбтың жаны кеудесінен шығып кетеді. Содан кейін Жәбірәйіл періште пайғамбарға келіп, Хубайбтың жағдайын баяндайды. Мән-жайды білгесін Аллахтың елшісі: "Өзіңе де Аллахтың сәлемі болсын, ей Хубайб" дейді де бір сахабаны шақыртып, "Дереу Меккеге жолға шық да Хубайбтың денесін алып кел" деп бұйрық береді. Әлгі сахаба көп ұзамай Меккеге түн ортасында жетеді. Ол меккеліктерден тығылып, әлгі құрма ағашына шығып, Хубайбты босатып алуға тырысады. Сол уақытта Хубайбтың денесі жерге құлайды. Әлгі сахаба ағаштан жерге түсіп қараса, Хубайбтың денесін таппай қалады. Ары іздейді, бері іздейді. Пайғамбарға құр қол қайтуға ыңғайсызданады. Таң атысымен денені қайта іздей бастайды, бірақ нәтижесіз. Содан басы салбыраған күйде пайғамбардың алдына келеді де мән-жайды баяндайды. Сол сәтте Аллахтың елшісі күлімсіреген күйде: "Ештеңе етпейді. Сен оны ағаштан босатқан сәтте періштелер келіп, оның денесін дереу жерлеп тастады" дейді. Сол уақыттан бері Хубайбты періштелер жерлеген сахаба деп атап кеткен екен.